Я қайырлы күн құрметті көрермен. Бүгін апта басы, дүйсенбі. Күндеріңіз сәттілікке толы болсын деген біледі. Бұл айналайын бағдарламасы, біз сіздермен әдеттегідей тікелей эфирдеміз. Байланыс нөмірімізді де естеріңізге сала кетейік. 75-78-20, Астана қаласының коды 71-72. Бүгінгі тақырып жалпы барлық атанаға қатысты тақырып болғалы тұр. Әсіресе аналар, экранға жақындаңыздар, балаларыңыз болса, нағыз сіздерге пайдалы кеңес және пайдалы ақпарат айтылатын бағдарлама болмақ. Сондықтан экран алдына жақындаңыздар, желіде баланың мойнынан қылғындырған видео тарады. Дегенмен, бұл шошитын жағдай емес, қазақтың кезекті ырым-сырымдарының бірі дейді видеоны желіге жүктегендер. Әдетте бұл ырымды баланың нағашы жұрты жасайтын көрінеді. Егер баланың тілі шықпай жатса, нағашылары арнайы мал сойып, сол малдың ішегімен қылғындыратын көрінеді. Сіз сондайды естідіңіздер ма, жоқ па? Жалпы менде өз басым осы нағашылары баланың тілі шықпай жатса, ішекпен қылғындырат дегенді естіген кезде, басында күлдім енді, шын мәнісінде кейін шошығандай болдым. Білмеймін, ол қаншалықты, оның пайдасы бар екен, білмеймін, қазір мамандардан да сұрап көрейік. Бұл ырымды жасаушылар да көбейіп кеткен, тіпті қызығушылық танытып, бір-бірінен сұрап жатқандар да бар көрінеді. Балам сөйлемейді деп шағымданатын ата-аналар шынымен қазіргі таңда өте көп. Бала тілінің кеш шығуына не себеп, оған кім кінәлі? Бала қай жастан бастап сөйлеуі тиіс? Бүгін дәл осы сауалдарға жауап іздеп көрсек, құрметті көрермен, ендеше алдымен аңдатпаға көшейік. Үшінші балам 3 жаста әлі сөйлемейді деген көп балалы ана ұлы үшін алаңдайды. Алдыңғы балаларымның тілі ерте шықты деген Индира Беркімбаева мамандардан кеңес алғысы келеді. 1 жастағы бала кемінде 15-3 жастағы бала 400-ден аса сөзді анық айтуы тиіс деген логопед дәрігер аналарға қандай кеңес айтады? Тілдің тежелуі ненің белгісі? Жүктілік кезіндегі күйзеліс пен уайым бала тілінің кеш шығуына әсер ете ме? Қалай ойлайсыз? Және невропатолог дәрігер не дейді? Осыны толық қанды біз құрметті көрермен сіздермен талқылайтын боламыз. Бұл тақырып өзіме де қатысты, өйткені екі бала тәрбиелеп отырғаннан кейін қазіргі балалардың тілінде ақау өте көп кездесіп жатады. Ол неге байланысты екенін мен де білгім келіп тұр. Балалар массажисті Нұргүл Әділет қызы лого массаждың пайдасы туралы айтады. Тәжірибесімен бөліседі. Ендеше эфирді міндетті түрде көріңіздер. Ал біз алғашқы қонағымызды шақырғым келіп отыр. Шақырмас бұрын. Ержан, психолог Ержан Мырза біздің студиямызға келіп отыр екен. Ал Ержан Мырза, келіңізші. Қасымда жетіспей тұрсыз. Қалайсыз, амансыз ба? Саламатсыз ба, саламатсыз ба. Кеше жақсы, амансыз, сіздер қалайсыздар, демалыстарыңыз жақсы өтті ме? Аптаның басы өте тамаша. Жалпы мына мәселе бүгінгі тақырып өте өзекті. Шын мәнінде мына балдардың тілінің кеш шығуы, дұрыс сөйлесе алмауы көп жағдайларда отбасылардың бұзылуына да себеп болып жатады. Өйткені белгілі бір балаға байланысты қиындық туындаған кезде, ерлі зайыптылар ата-ана біріге алмаған кезде дұрыс шешім табылмаса, онда ол отбасының бұзылуына алып барады. Сол үшін өте өзекті. Менің ойымша бүгінгі кейіпкерімізде жалпы көрерменде көптеген пайдалы дүниелер алады деп ойлаймын. Ендеше біздің алғашқы қонағымызды шақырайық. Мейманымыз келіп отыр. Көп балалы ана Индира Беркімбаева 3 жастағы ұлы Мәдимен бірге келіп алтыр екен. Шақырайық, Мәди. Индира ханым, келіңіздер. Әй, Мәди, Мәди батыр келе жатыр. Қайырлы күн болсын. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Келе ғой, Ботақан. Келе ғой, келе ғой, келе ғой. Саламатсыз. Ассалау. Мәди. Ассалау, бері ғой. Ассалау. Ассалау. Ой, ассаламалейкум, қалайсын? Мәди, ой, басқа да жанды қазір. Абайлаңыз. Келіңіз, жайғасып алыңыз. Ой, тамақта. Қалайсыздар, көңіл күйлеріңіз қалай? Жақсы, Аллаға шүкір. 3 жасқа келді? Иә. Мүлдем сөйлемей ма?
Балдырлап бірдеңе айтады, өзі түсінеді, бірақ біз түсінбейміз. Сіздер түсінбейсіз. Жоқ, бірақ өзін енді керектісін, өз бізді елестіріп, сол жерге апарып, көрсететін ана алып берді. Мама, папа, ата, әже, бір, екі, үш. Жоқ, айтпайды. Не айтып отқанын қалай түсінесіздер? Ештеңке айтпайды. Мен ештеңе түсінбеймін, бірақ өзі түсінеді. Өзі балдырлап бірдеңе айтады да. Жібере беріңіз, ұстамаңыз. Өзі балдырлап бірдеңе айтады, бірақ өз түсінет, наверное, мне кажется, солай. А негізінде өзіне керекті заты болса, ол бізді лестіріп, сол затқа апарат. Индира ханым, қалай ойлайсыз, ол проблема не үшін туындады деп ойлайсыз ба, или қай жерден бір қателік жібердім? Не болмаса невропатологтарға бардыңыз ба? Жоқ, мне енді осы апарам, қаратам деп жүрген, өйткені енді біздерді білесіздер ғой, қазақтарда сөйлеп кетеді, сөйлеп кетеді деген сияқты. Немен жүре береміз. Яғни сіз сөйлеп кетеді ау деп уайымдамай жүрсіз аса. Енді иә, сөйлеп кетеді ау деп, өйткені енді өзім туған әпкемнің баласы да, үлкен баласы да 4-5 жаста шыққан тілі. Сол сияқты шығып кететін шығар деген ой ғой бір жағынан шы. Индира, ал жалпы неше балаңыз бар? Негізінде 4 балам бар. 4 бала. Бұл нешінші? Бұл 3-ші балам. 3-ші балада. Алдыңғы балаларда осындай жағдай байқалатын ба еді? 3 жасқа келіп сөйлей алмау. Жоқ, жоқ, ондай ешқандай проблема болмаған. Олар уақытылы сөйлеп кетті. Аузына тас салып алды ау деймін. Ой, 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 ой. Ой, жаным. Нельзя, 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 нельзя. Нельзя, балапаным, нельзя, нельзя. Жаным, вообще нельзя. Нельзя, нельзя. Болмайды, болмайды, нельзя. Я. Я. Жалпы. Анан да бар ғой. Міне қарап мынаны, мәди ойыншықтар бар, ойыншықтар бар. Мәди қарашы, мынаны қара, ойыншықтарды қара. Міне мына, кел, кел мында. Мында, кел ау, кел. Кел ау, кел. Ой, міне, міне, қара. Қарашы, мына ойыншықтарды, ай, ойыншықтарды қара. Міне қара, мында кел, қара. Мына жерде қара, ойыншықтар бар. Ойнай ғой. Кешіріңіздер. Иә. Сөз бәрі жақсы, бала бар. Ал, әңгіме айтайық. Жалпы, баламен өзіңіз тілдесесіз бе, қалай? Әрине тілдесем, ол міндетті түрде тілдесемін, не қажет, оның бәрін сұраймын, тілдесем, бірақ өзі анық ештеңе айтпайды. Негізінде мен өзім үйретем, қолды жуамыз, сүлгіге сүртеміз, бетті жуамыз деген сияқты, оның бәрін үйретемін өзім. Әрекеттің бәрін айтып отырасыз ба? Иә, әрекеттің бәрін, өзің істейтін әрекеттің бәрін айтып отырамын, иә, міндетті түрде. Ортада өзің қалай ұстайды? Көп балаларға ортаға тастаған кезде, ойын алаңына барған кезде ойнай береді, ойнай береді, иә, ойнай береді, бірақ көбінесе, көбінесе, жоқ, ол ешкіммен сөйлеспейді былай. Сөйлеспей ойнайды? Жоқ, сөйлеспейді, өзіме, өзіне керекті ойыншығын алады, сонымен ойнай береді. А негізінде жаңағындай кетіп қалуы мүмкін сол ортада, мысалға, кетіп қалу, өзімен өзі жүріп ойнауы мүмкін. Ал енді үйде, мен білуімше, сіз енді 4-ші бөпеңізбен қазір үйдесіз, бағана айтып отырсыз, жаңағыдай далаға да аса көп шығатын уақыт жоқ, екі бала мектепте, қала берді жолдасым жұмыста, үйдің тірлігі бар, сондықтан аса бір қатты ойын алаңына да балаларды шығарып ойната бермеймін деп отырсыз. Және теледидар таңертеңнен кешке дейін қосылып тұра береді екен, мультикті қарап отырады екен, және ұялы телефонды да беріп қояды екенсіз, оны да қарап отырады екен. Солай ма? Иә. Уайымдамайсың. Енді уайымдағанда сөйлесем, әрине сөйлесем, ойнайтын үйде де ойыншықтар жетеді негізіндеш. Мысалға түрлі түсті заттар болса, айтам, қызыл, жасыл, сары деген сияқты бәрін үйретіп отырам, бірақ өзі ұққанымен, бірақ онша мән бере бермейді көп нәрсеге. Аяғыңыз ауыр кезде проблемалар болған жоқ па? Жоқ, ешқандай проблема болған жоқ, ешқандай мәселе болған жоқ. Нешінші аптада босандыңыз? Бұл баланы 42 апта 3 күнде босандым. Яғни ұзақ жүрдіңіз? Иә, ұзақ жүрдім. Ұзақ жүрдіңіз. Ананда айтып жатады ғой, авите пуповины деп, яғни шекке оралып бала сондай. Жоқ, ондай проблема болған жоқ. Проблема болған жоқ. Индира, Мәди алдыңғы балалармен қалай тіл табысады, бауырлармен? Олар оны түсінеді ма, олар тыңдайды ма, бірге ойнайды ма, жас айырмашылығы қанша? Арасы екінші баламен осы арасы 7 жас. 7 жас, ол үлкен қызым, үлкен қызымен балам екеуінің ортасы 5 жас, екіншімен үшінші ортасы 7 жас. Мына бала бірге толғанда мен 4-шімді көтеріп қалдым. Енді анализдер тапсырдыңыз ба? Анализдер ешқандай тапсырған жоқпыз. Негізінде барлық прививканың уақытысында бәрін алдық. Бәрін сол прививка, мен не ете алмаймын, айта алмаймын әрине, бірақ өзім ойым, мүмкін сол прививкалардың біреуінен бір зиян келді ма деген сияқты ой енді менде. А так ешқандай мәселе болған емес. Бірақ жылына бір рет анализдер тапсырып тұрмайсыздар. Қандай йод жеткіліксіз ба, кальций жеткіліксіз ба балада? Д3, мүмкін бір дәрумендер жетіспей жатқан шығар балаға?
Мүмкін біз енді ондай анализдар, витаминдерге деген анализдар әлі тапсырған жоқ. Сонымен енді осы мәселемен, осы баламен айналысайыншы деген ой болған менде осы сосынген осындай жағдай болғасын, осы жерге келіп отырмын. Жақсы, иә. Енді айналсам деген енді-енді сізде ой туындап жатыр ғой, иә, балаңыз. Yeah, yeah. Сол үшін де біздің эфирімізге келдіңіз. Yeah. Қазір мамандарға... Өте жақсы келдіңіз, қазір күшті мамандарымыз бар, сізге нақты кеңестер де бере алатын болады. Иә, yeah. Құрметті көрермен, осы тақырыпқа байланысты өздеріңізде сұрақтарыңыз болса, мүмкін алып қосарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Біз сіздермен қазір тікелей эфирдеміз, байланыс нөміріміз төменде көрсетілген, болмаса біздің әлеуметтік желіге хабарласыңыздар. Қазіргі таңда көп естейм, балам 3 жасқа келді, 3 жарымға келді, сөйлемейді, тілі шықпайды, және кейбіреулер ұялады екен. Кейбір атана балаларының сөйлемейтінен. Сөйлемейтінен ұялады да, сосын арнайы мамандарға бармайды екен. Сөйтіп уақытты ұзартып алады. Өйткені атасы әжесі айтады, қой, менің немеремде проблема жоқ, уайымдамайын, сөйлеп кетеді деген сияқты, яғни артқа шегіндіре береді. Содан кейін уақыт кеш болып кетуі мүмкін. Индира ханым, қазір мынау неде жалпы Мадидің, өзіңіз айтасыз, мен сөйлесеміз, бірақ арасына гаджеттерді беріп қоямыз. Жалпы бір күндік уақытын айтып бересіз бе? Таңертең нешеде тұрады, не істейді, қанша сағат гаджеттерде отырады, қанша сағат сізбен сөйлеседі? Шынайы айтсаңыз, бақылап көрдіңіз ба? Өйткені сізді көріп отырған. Жоқ, оны жасыратын ештеңесі жоқ. Енді таңертең сағат 9:30 дейін ұйықтайды, таңертеңгі 9:30 дейін ұйықтайды, сағат 12-ден түнгі 12:30 мысалы ұйықтайтын сол таңертең кішкене. Түнгі 12:30 ұйықтайсыз? Иә, бұл өзі де енді жүріп алады, өзіміз қалай жүреміз, бұл да сол жүре береді, сосын біз бұны обязательно аяққа тербетіп ұйықтатамыз. Содан таңертең сағат 9:30 дейін ұйықтайды, тұрғаннан кейін таңғасын міндетті түрде беремін, жаңағы бұл сразу жаңағы айран ішеді, бутылкасымен айран ішеді, иә. Сосын кейін жаймен өзінің жегісі келген нәрсесін жейді, сосын кашасын беремін, жаңағы таңғасын беремін, иә. Ол содан кейін жаңағы телевизорды қосып қоямын, сол телевизорды көріп жүреді. Болмаса жаңағы, иә, қызық іш нәрсе болмаса телефонын беріп, енді телефонды сұрап алады, бер деп қолмен алып, иә, телефонын алып қояды да. Сосын кейін оны көбінесе телефонды бермеуге де тырысамын негізінде, бірақ енді өзімнің үйде тірліктерін бітіріп алу үшін бұл баланы енді тыныш отырсын деп беріп қоятын әдетіміз бар, енді ол жасыратын ештеңесі жоқ. Қанша сағат бірақ өлшеп көрсеңіз, таңертең күндіз кешке түнде үш сағаттан көп болып кетеді, бірақ бұл 3 сағат бойы бүйтіп көре бермейді, арасында қалдырып кетеді, өзімен ойнап кетеді, сосын барады да есіне түскенде қайтадан барып көреді. Солай үйде қарындасы неше айлық? 9 ай болып қалды. Тиіспей ма қарындасына? Жоқ, агрессия білдірмей ма? Жоқ, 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 ондай тиіспейді да ол қызға. Наоборот, жоқ, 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 ондай ештеңесі жоқ. Наоборот, ол қыздың қасына барады, керісінше бетіне сүйгенсіп, басына сипалап сөйтеді, ондай агрессия жоқ. Түнде ұйқысы қалай, шыңғырып жыламай ма? Жоқ. Тыныш ұйықтайды. Тыныш ұйықтайды. Тыныш ұйықтайды. Иә, яғни барлығы қалыпты, тыңдап отырсақ тек. Баланың тілі әлі шықпай жатыр. Сол мәселе. Сіз бағана айттыңыз, үйдегі тіпті ата-ананың болып жатқан проблемалар, қарым-қатынастарды әсер етуі мүмкін дедіңіз. Қалай ойлайсыз, қарап тұрсаң, 4 баланың ортасында, тап-тамаша жерде, жылы жерде ұйықтап үйде жүрген бала, бірақ ішке келді, тіл шықпай жатыр. Бұны неге? Психологиялық жағынан. Енді отбасы психологиясы тұрғысынан мәселеге қарайтын болсақ, жалпы баланың қандай да бір қабілеттілері, қандай бір дағдылары ашу үшін соған қажетті ортаның және шарттардың болу өте маңызды. Бұл жерде ең бірінші назар аудару керек нәрсе, бұл ерлі зайыптар арасында қарым-қатынас, үйде қандай да бір ұрыс керіс, айқай-шу, стресс тудыратын. Стрессте бала қысылып қалады. Мысалы жүкті әйел де қысылып қалады. Қысылып қалған кезде кейбір қабілеттер уақытылы ашылмай қалады, дамымай қалады. Осыған назар аудару керек. Екіншісі, Индира ханым айтқан тұрғысынан психологияға әсер ететін жағы мен байқағаным, балада режим жоқ. Балада режим болмағандықтан режимсіз өскен баланың психикасы тез шаршайды, тез мазасыз болады. Бұл да кері әсер ететін факторлардың біреуі болмақ. Психологқа кішкентай осы жастағы балаларды апаруға бола ма, болмай ма әлде? Дәл қазіргі таңда бұл психологқа апарылатын емес, алдымен логопед сияқты, невропатолог сияқты, мазашы сияқты мамандар бар, солардан өту керек, кейін барып психологқа барады. Жақсы, иә. Ендеше құрметті көрермен, баланың тілі неліктен кеш шығады, оның қандай себептері бар, біздің 3 жастағы Мәди мен оның анасы невропатолог дәрігер не дейді? Бірер сәттерден соң білетін боламыз, арнамыздан алыстамаңыздар.
Құрметті көрермендер, біз бағдарламамызды одан арғарай жалғастырамыз. Дәл қазір біздің қатарымызға невропатолог дәрігер Диана Асылбек қосылды. Диана ханым, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Біздің жағдайды көріп отырсыз. Жалпы соңғы кездері тілдің кеш шығуына байланысты ата-аналардың шағымдары жиі кездеседі ме? Қазір соңғы уақытта біздің жұмысымызда көп, өте көп салыстырмалы түрде қазақ балаларының арасында. Енді мен ойлайым, қазір себептері телефон, телевизорды көп көруі балаларды. Және екі тілділік деп айтатын ем, орысша, қазақша екі тілде тәрбиеленіп атқаннан кейін. Енді үшінші тіл, даже ағылшынша сөйлейтін балалар келеді бізге. Ата-аналары мүлдем білмейді, ойламайды. Мен практикамда 8 тіл білетін бала келген. 8 тілде күшті сөйлейді бала. Біз енді ол бала қазір 5-те. Ата-анасы мысалы итальянша білмейді, бірақ қорқады. Кішкене жаман жері басқа балалармен қарым-қатынас жоқ қой. Коммуникация страдайды ол бала. Басқа бала бақшаға берсе, ол қатарына қосылмайды. Тіл білгенмен үлкендермен сөйлесу мүмкін, бірақ өзінің қатарында балалармен сөйлеспей тұр. Жалпы мынау тілдің дамуына естудің қатты әсері бар дейді. Яғни ата-анасымен қаншалықты көп сөйлесіп, содан әңгіме тыңдаса, немесе теледидардан қанша көп нәрсе тыңдаса, соншалықты тілі шығады. Мысалға кейбір жағдайлар болып тұрады, бала, кішкентай бала үйде ешкім айтпаған бір сөзді айтып қалады. Таң қаласың, қайдан естіп жатыр десең, оказывается, бір мультфильмнен естіп алған, бір кинодан естіп алған. Яғни естіген нәрсесін қайталау шығару болып тұрады ғой. Осы тұрғыдан гаджет пен телефондар, наоборот, тілдің ерте тез шығуына пайдасын тигізбейді ме? Жоқ, тежейді деп айтайықшы. Тежейді? Тежейді ол. Бала жалпы 3 жасқа келгенше дейін телевизор қосылып тұрмаса екен деп айтамыз рекомендацияда. Телевизор көп мамалар айтады, бізде қосылып тұрады телевизор, қарамайды мен балам дейді. Ол өзімен өзі қосылып тұрады. Мен айтамын, реклама болады, жарнамалар. Сол кезде балалар даже атына қарамайды. Мен келген мамаларға түсіндіремін ғой, рекламаның кезінде балалар мен мысықтар қатып қалады деп. Даже атын айтып отқанда мүлдем жалт бұрылып қарамайды. Сондықтан көрсетпесеңіздер екен деп. Мәдидің жағдайын естіп отырсыз, көріп отырсыз. Соны айтыңызшы. Жаңа Мәдидің мамасымен сөйлестік. Негізі жүкті болып жүргенде Мәдида мамасында анемия болған. Хронический темір жетіспеушілік. Ол да мысалы әсер етеді. Мен айтатын ем, мамалар дайындалса екен жүктілікке деп. Мысалға ол маңызды. Хронический заболеваниялар болса, желез дефицит анемия болса, бүйректер ауыратын болса, соның бәріне емделіп, дайындалып, сөйтіп барып жүктілік болса, бізде сөйлеудің кеш болуы да аз болушы еді. Енді қазір Мәди ішке келді. Аллаға шүкір, бәрі таптамаша. Тек қана тіл сөйлемей жатыр. Осы ретте қалай енді, қандай кеңес бересіз, қайда барамыз, не істейді бірінші? Мәди ең алғашында, мысалы, мамасымен сөйлескенде Мәди деп атына қарайды деп айтады да, өйткені жақсы көретін мультиге басқа бөлмеде қосылып тұрса жүгіріп келеді, естейді деп айтады да. Бірақ мен соған қарамастан сурдолог мамандығына барса екен. Сурдолог. Сурдолог, иә. Өйткені мультиктарда, мысалы, Маша Медведь, басқа мультиктер қосқанда естілетін дауыс ырғағы, децибел дейді ғой, ол басқаша. Олар оны естуі мүмкін, бірақ біз Мәди деп айтқанымызды естімеуі мүмкін. Мәди. Сондықтан бізде маманың қолында парағы болса, баланың екі құлағы естейді дегенде, ары қарай логопед маманы жұмыс істесе, ол нұр үстіне нұр болады. Ең бірінші уақыт жоғалтпайды. Яғни естімеуі де мүмкін. Немесе есту нашарлауы болуы мүмкін. Иә, болды. Менде мысалға балалар 5 жасқа дейін логопедпен айналысқан, ең соңында 5 жаста білді, ол баланың бір құлағы естімейді екен мүлдем. Онда сурдопедагог керек, оған аппарат керек. Байланысы бар, ол жағынан. Бірінші отыр, біз органикалық поражение дейді. Орға апару керек қой ең бірінші. Сурдолог дейді. Сурдолог мамандығы бар. Естіп-естіп. Кішкентай жасында анықтай алады ма баланы естіп-естіп? Негізі роддомда өтеді. Сосын қазір енді инфекциялар әртүрлі шығып жатыр. Көбінесе сол туго оқысқа әкеліп жатыр. Соны исключать етіп керек. Инфекциялар бар. Әсерінде бұл жатыр. Или былай қазір үлкен мәселе қозғалып кетейін деп тұр. Антибиотикті өздері ішеді мамалар. Самолечениемен дейді, өз-өздері айналысады. А бізде ототоксичный антибиотиктер бар да, баланың құлағына әсер ететін. И сол кезде ортаға басқа проблема бар. Жақсы, осы жерде тағы да бізде бір хабарласқан алғашқы көрерменіміз бар, тыңдап көрейікші. Саламатсыз ба? Қай өңірден хабарласып отыр, есіміңіз кім, иә, сұрағыңыз бар ма? Тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз. Иә, саламатсыз. Тікелей эфирдесіз.
Я сұрағыңыз бар ма невропатологқа қоятын? Жоқ, мен невропатологқа сұрағым жоқ. Мен ана баланы қарап отырып, менің бір кішкентай балам қазір 7-де, дәл осындай жасында, 3 жасқа дейін бізде сөйлеу қоры болмаған ешқандай. Әріп ештен айтпайтын, біз басында құлақ естімей ма деп ойлаған, соның сөйтіп құлағы естейді. Соның бәрін осы бала құсап бізде өзіне керек нәрсесін айтып, дәп осындай бала бұл сияқты жүрді. Атын айтса да естімейтін ба? Естейтін, бәрін естейтін. Өзі керек кезінде, осы бала құсап өзіне керек кезінде бізді апарып солай. Өзіне керек нәрсесін көрсетіп, түсіндіріп, сөйтетін. Қазір қалай балаңыздың жағдайы? Баланы невропатологқа қараттым. Сол кісінің назначениесі бойынша дәрілерін беріп отырдым. Яғни сіз невропатологқа бардыңыз ғой? Бардым. Сосын дәрілер берді, дәрілер іштіңіздер. Іштік-іштік. Содан кейін баланың тілі шыға бастады. Яғни маманға жүгіндіңіз ғой? Я жүгіндік маманға. Яғни... Қандай диагноз қойған еді сол кезде? Не деді, не жетпей жатыр? Қандай дәрі ішу керек болды? Бізге ол кезде не деген задержка речевой связки деп қойды. Содан кейін біз оған невропатологтың дәрісін бердік. Содан кейін бастап дәрі тілі шыға бастады. Қазір жақсы, жақсы сөйлейміз, кітап оқиымыз. Жағдайымыз жақсы. Жақсы, рахмет. Пантакальсин деген дәрі берді. Электросон алдық, лучевой лазер алдық, сондай-сондай. Жақсы. Өз білгеніңізбен, пікіріңізбен бөліскенізге көп-көп рахмет. Алаңдамауға болады дейсіз ғой. Яғни енді Мәдидің жағдайында әлі қазіргі таңда біз білмейміз ғой. Невропатологқа барған жоқ, жаңа сіз айтқандай сурдологқа барған жоқ, әлі мамандардан өткен жоқ, сондықтан жағдай белгісіз. Бұйыртса, мүмкін бәрі тамаша, оңай жаңағы адам айтқандай невропатологқа барып, дәрілерді кейбір болмай жатқан дәрілерді ішіп сөйлеп кетер. Ал қандай витаминдер жетіспегеннен бала кейде тілі шықпай жатады? Айтыңызшы, мынау, мынау, мынау деп. Мысалға, меған келіп мамалар сұрайды, мен йод препаратын, айхиордтан реклама жасаватыр деген сақты. Сондай берсем бола ма деп. Мен айтады, йодты тексергіңіз келсе, мамам бар, эндокринолог. Мысалға, гормон читавитки, қалқанша безінің гормон тексеріп, узи түсіріп, сіздің именно, сіздің балада, бала болған соң, бұл жеке тұлға ғой. Біреуде киста болу мүмкін, біреуде мысалға, ол дефицит, жетіспеушілігі болу мүмкін гормонның, біреулерде наоборот асып тұру мүмкін. Сол маман сізге айтсын, сіздің балаға йод болады деп. Өзінен бере бермеу керек. Өзінен, иә. Өйткені передозировка дейді, дәрінің, совсем витаминнің көп асып кетуінен де біз ақау аламыз, таяқтың екі ұшы бар дегендей. Бір жағы жақсы, бір жағы жаман. Мен сондай, мысалға, сетевой бір нәрседен ішіп атса, мен өз басым қарсымын самолечение. Бағана антибиотикті де мен қайталап айтқандай. Диана ханым, күнделікті өмірде, мысалы, Мадин өмірін жағдайын тыңдадық, бағаны кішкене бақылап қарадыңыз, иә? Күнделікті өмірде ата-аналардың қандай нәрсеге назар аудару керек баланың тілі ерте тез шығу үшін? Мысалы, бағанағы еміп атқан суын ембеу керек дедіңіз. Иә, мынандай паильникпен жүр бала, иә? Мынандай осындай сору рефлексі 2 жасқа дейін тоқтатылу керек. Тоқтатылған дұрыс. Арғырай жақты істеу керек па? Иә, шайнау, жұту, ол бәрі дұрыс болу керек. Мынау паильник, соска дегендер, если 2 жастан жоғары балалар не қылса, бұл түйжелуге әкеледі. Сөйлемейді балалар. Индира ханым, сіз көрдіңіз ба алып тастап? Сұраған сайын. Жоқ, енді ондай алып тастап көрген жоқпын. Негізінде мен ойымша, бұл алып тастасам, бұл бала қиналмайды деп ойлаймын, өйткені ол шыныдан да шебереді. Жақсы. Мысалға, гиперопекунство деген болады, мамасы жарты сөзден баланы түсінеді, или қолынан жетелесе түсінеді. Біз адам баласы негізі сөйлеу арқылы көп энергия жоғалтады. Сонда бала біліп алады, мамасы жетелеп, суға апарса, дегенде ымылдаған түсініп тұрса, онда балада ой болады, мен сөйлемесем, мені бәрі түсініп тұр. Өзі сөйлеуге қиналмайды. Иә, энергия құртқысы келмейді. Мысалы, Италияға, Испанияға барсаңыз, сізді магазинға барсаңыз, мысалы, бір затты бүйтіп көрсете саласыз нанды. Бірақ сіз нанды итальянша қалай аталатынын білмейсіз. Сүтті де солай деп көрсетесіз. Сіз 3 жыл тұрыңыз, 4 жыл тұрыңыз, ол тілді сіз үйренбейсіз. А если сізді бір рет бар,
үйренкел тілді десеңіз, сіз алдыңызда очередьте тұрған адамның не деп айтады деп құлағын түріп, шамал, Google-ды ашып, кітап ашып, уже ынталанасыз да? Сол үшін андай мамаларға, әжелерге айтатын, обычно әжелер айтатын, үйде отырады, бала телефонды береді, сосын айтқан тыңдайды, жылай салады, соған көне салады деген, мен мысалы ондай қарсымын. Мен айтам, айтсын да қанша, жылайды ма, аунайды ма, айтсын, не керек. Сосын киім киюден да мамалар өздері киіндіреді. Өйткені мен уақытым жоқ дейді, тез-тез киіндір салады. Мен даже носкиді киіп шешуді балаға берсін деймін. Қисық кигізеді ма, алмастырып кигізеді ма, бала істесін. Замокты ашып жабуына, мелкая моторика бәрі сол... Сол кезе дамиды. Режим дня бағана сайты. Азанда тұрып. Режим, я. Мәдиді шақырсақ. Мәди, кетіп қалды ма бізде? Мәди, мен сіз жаңағы... Оңаша жұмыс істеп көрсеңіз. Оңаша жұмыс жасап көрсеңіз. Мәдидің назар неге ауады екен. Қайнар сені жақсы көреді екен. Мүмкін бір өзінің ұнататын түстері бар шығар, иә? Көрейікші соны. Ендеше, иә, келіңіз, мына жаққа келе қойыңыз. Иә, иә, ендеше, құрметті көрермен, қазір құрметті көрермендер, дәл қазір Диана ханым Мәдимен жұмыс істеп жатқан кезде бізде кішігірім жарнама, жарнамадан кейін арнайы логопед маман келіп, осы жағдайға байланысты өз ойымен, пікірімен, кеңестерімен бөлісетін болады. Экраннан алыстамаңыздар, жарнамадан кейін көріскенше, тез болады. Иә, құрметті көрермен, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Жалпы бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбы «Балам неге сөйлемейді?» осы тақырыптың төңірегінде әңгіме қозғап отқан жайымыз бар. Және ортамызға логопед Дина Майлина қосылды. Дина ханым, қош келдіңіз. Қайырлы күн болсын. Ойыншыңызға келсі бүгін? Иә, бұл кішкентай көмекшім Алина есімді. Иә, Дина ханыммен жаңана жарнама кезінде де осы тақырыпты айтып отырмыз, қозғап отырмыз. Дина ханымның айтып отырғаны қазіргі таңда дейді өкінішке орай. Жалпы бір жасқа, бір жарым жасқа келген кезде бала 200 сөз сөйлеу керек екен. Қазір дейді, айтыңызшы, жалғастырыңыз. Иә, қазір өкінішке орай 3-4 жастағы балалар маған келеді, 5 жастағы балалар келеді. Мен өзім жеке практик, логопедпін, осы Астанада жұмыс жасаймын. Күн ара консультация мен диагностикаға маған осындай кішкентай балалар келеді. 3-4 жаста 200 сөз тұрмақ, даже 5 сөзден құралған сөздік қоры жоқ. Тек қана мама, папа, дай, су. Неге ондай проблема көбейіп кетті? Өйткені, енді жалпы факторлар көп. Жаңа невропатолог Диана ханымда айта кетті, ол послеродовая травма деген болады, гипоксия болады да, баланы туғанда. Гипоксия болғанда, мысалы, обвитие пуповина дейді ғой, двухкратная, трехкратная дейді, оның бәрі оралып қалады. Ата-аналары кейде маған айтады, ол енді оралып қалды, енді содан кейін, енді 3-4 минуттан кейін айғалады ғой, шыңғырды ғой, өйткен мен анамнезін сұраймын ғой, ата-анасынан бала қалай туылды, сразу шыңғырды ма, жоқ па, бір обвитие болды. Бұл әсер етеді? Иә, өте әсер етеді. Я говорю, сіз өзіңіз, мен бұлай түсіндірем да, бұлай жалпақ тілмен, өзіңіз елестетіп көріңізші, мысалға сіз автобусда тұрсыз, иә, аялдама, есік ашылды, сіз шығайын деп жатырсыз, ана мойныңызға оралған шарф ілініп қалды, қылқынып, қызарып, сөйтіп әзер шығасыз. Тура сондай, сіз ойлап көріңізші, қалай, әрине ол зона қылқындырған, ол уже балаға уже кері әсерін береді болашақта сөйлеуіне. Көбінесе қандай проблема болып жатыр? Гипоксия болады. Ата-анада қандай проблема болып жатыр қазіргі таңда? Қазіргі таңда сол сөйлемейді дейді, міне балам 5-ге келді, сөйлемейді. Я говорю, неге осы 5 жасқа дейін, неге ешқандай маманға көрсеткен жоқсыз? Элементарлы психологқа, невропатологқа неге барған жоқсыз десем. Ата-енем айтты, жолдасым там қарсы болды, ертең балабақшаға барады, мектепке барады, тілі шығады. Уақытты, қаражатты жойып дегенде. Дина ханым, күн ара осында әңгіме. Сіз бағана енді осыған алып келетін себептерді айттыңыз, бірнешеуін тізіп шықтыңыз. Енді болған жағдай болды. Тағы бір рұқсат болса айтайын. Себебін айтыңызшы. Ата-аналардың көбіс, мен әріптестерім, логопед, психологтар көп бұны айта бермейді, бірақ өте маңызды. Ана құрсағында жатқан баласы 2 айдан бастап естейді анасының даусын, сөзін, көңіл күйін сезеді. Мен өзім алғаш мамандығым психолог магистр болғандықтан
Сөйлегенде сұрақ қойғанда аяғымен тың-тың тебетін. Кері байланыс береді. Кері байланыс береді бала. Құрсақта жатқан. Өзім жеке басынан өткен практикадан айтып тұрмын да. Күнара осылай маған консультация мен диагностика келетін жүкті аналарға кеңес беремін. Сіздер сөйлесіңіз, сөйтен қарым-қатынас жоқ. Дина ханым, қай кезде ата-аналар логопедке бару керек? Нақты бір симптомдары бар ма? Осы жағдай болған кезде келіңізді. Немесе оған дейін профилактикалық тұрғыдан да бара беруге болады ма? Мысалға, егер балада бір жаста даже элементарно указательный жест дейді, мысалға, су ішем деген даже айта алмаса, көрсетпесе, бір жаста указательный жест болмаса, иә, ешқандай дыбыс шығармаса, мама, папа, бір жаста, иә, онда дереу невропатологқа көрсету керек. Невропатолог уже өзінің диагностикасын жасап, бәлкім там УЗИ головного мозга дейді, ЭГ. Айтпақшыда, құрметті ата-аналар, қай камера? Айта беріңіз. Егер ЭГ-ні электроэнцефалограмма дейді ғой, невропатолог кеңес берсе, направление берсе, міндетті түрде 8 сағаттық ночной дейді ғой, түнгі ЭГ жасату керек, өйткені ол 100% дұрыс көрсетеді. 1-3 сағаттық ол көбінесе бұрыс көрсетеді. Дина ханым, сіз айттыңыз, осындай белгілер болған кезде алдымен невропатологқа бару керек дедіңіз. Невропатолог Диана ханым, сіз Мадимен біраз айналастыңыз, жұмыс істедіңіз. Мәди деген телефонда отыр. Ортаға келіңіз. Қандай ой пікір нәтижелермен бөлісесіз? Мәди батыр телефонға кіріп кетті. Не айтасыз? Не байқадыңыз? Иә. Енді Мәди да телефон ғой, в основном. Қазір мысалы проблемамыз телефон. Гаджет дейді ғой, телевизор көреді үйде. Мамасына айтып жатырмын, телевизорды өшіріп тастаңыз мүлдем. Сатып жіберіңіз деп. Сатып жіберіңіз де хабарды көру керек қой. Сол енді осыдан құтылсақ бәрі жақсы болады. Сосын балабақшаға берсек, мысалы баланы коммуникациялайын дейді, үй тазалайын дейді, әйел байғыс не істейді? Сосын бала аузын жапсын деп теледидарды қосып қояды да, мультикті қосады да бар кетші ары қарай. Маған кедергі жасама дейді. Көп ата-ана солай жасайды ғой. Аяғыма оратылма, бар ана мультфильмді қара дейді. Сонда қалай жасайды? Балабақшаға берсе екен деймін да. Меніңше, иә, балабақшаға беру керек шығар. Мысалға мама айтады, очередь келген жоқ әлі, қара жетіспейді деп. Егер адам шынымен де қаласа, баласына жаны ашса, түске дейін 2 сағаттық мамандарға берсе, памперсіне де горшогына да үйретіп, олар айналысады баламен. Басқа өзімен жасты балалармен қарым қатынасы болады. Төбелестің екенін үйренеді, орныққа отырып тұрудың екенін үйренеді, қасық ұстаудың екенін үйренеді. Диана ханым, мүмкіндік бар ма? Орталыққа беретін мүмкіндіктер бар ма? Сіз Мәдимен жұмыс істедіңіз ғой. Сөйтіп ең басты себебі гаджет және телевизор дедіңіз. Иә, осы алса бала жақсы. Одан басқа қандай да бар медициналық ақаулықтар байқадыңыз ба? Жоқ, жүріп тұруы бәрі жақсы. Артына қарамай жатқан ұнамай жатыр. Артына қарамай жатқан ұнамай жатыр. Осыған назар аударыңыз. Артына қарамайды, есімне. Мәди дегенде ол жалт қарамайды. Балаға негізі қызық болып, ол қарау керек артына. Қазір Мәди кішкене қарамайды. Может, мына жер жаңа орта болған соң адаптация дейді, уақыт керек па мүлдем. Сосын сурдолық өтеді, ЭГ өтеді бала, логомасса жасалу үшін. Сол үшін общий анализ крови дейді, жалпы қан анализін тапсырады. Эндокринолог деп айтып жатырмын, өйткені мынау мойын жағы ұнамай тұр балаңыз. Мойын жағы. Иә, үлкендеу болып тұр да. Бізде Қазақстан эндемиялық зона болып саналады, йода дефицитіне. Именно бізде проблема бар ма, жоқ па, соны көреді. Осы міс бойынша бар. Енді мынау бағана айтып өттім эфир басында. Анау бала тіл шықпай жатса, нағашылары жаңа малдың сойған шегімен баланы қылғындырады екен. Яғни бала шошу керек, сол кезде бала сөйлеп кетеді деген ырым сенімдер бар да. Осыған не дейсіз? Если ана, мына жерде психосоматика дейміз ғой, егер анасы, ата-анасы сеніп тұрса, мен оған қарсы емеспін. Жасасын, көрсін, барлық жағдай жақсы. Одан сайын шок алып, баланың тілі жоқ болып кетпей ме? Жоқ.
Менің сала мен жарайды деп айтамын. Мен жарайды деп айтамын. Өткен ата-ана сеніп тұр да, маған қарап ол айтуы мүмкін, иә, сіздікі дұрыс деп, бірақ ол өзінікін істейік үйге барғанда. Бәрібір де өзінікі. Иә, мен сондықтан... Жоқ, енді оның мүмкін нервісіне бір, нерв жүйесіне бір зақым келуі мүмкін шығар. Ол қазақша істелінсе, шектен сырттан істегенде одан баласы шығады. Сіз неге отырсыз, қарсымын деп отырсыз, иә? Иә, шыны керек ондайға қарсымын, өйткені мен сондай бір естідім. Жаңағы шекпен жасаған толқындырады дегенді, тұтықпа пайда болды балада. 3-4 жасар балада заикания тұтықпа. Шошынып қалды, все потом тоникалық или клоникалық деп бөлінеді ғой тұтықпа. Сон уже плюс заиканиемен жан тұтықпамен жұмыс жасау керек. Сондықтан мен шыны керек ондайға қарсым. Ал енді анау тілі несі қысқа деп жатады. Өзечкасы, иә, бізге келеді, кесептейді. Ол дұрыс па? Да. Роддомға, роддомнан шыққан кезде қаралады да, если бала емшекті алуы дыбыс шығарса, цоконе дейді ғой. Сол кезде нижний өзечка, верхний өзечка болады. Сол кезде кестіріп тастап, лагомаса жасап, баланың сору рефлексін дұрыстайды. Ол маңызды, өте маңызды. Ержан мырза, иә, психолог ретінде бағана сіз айтыңыз, қылғындыру, шекпен қылғындыруды. Дұрыс деп ойлайсыз ба? Мүлдем дұрыс емес, өйткені бұл жерде біз баланың тілін шығарамыз деп балаға психикалық травма беріп қалуымыз мүмкін. Қорқып қалу, қысылып қалу, одан кейін мысалы шар тағудан қорқу, қысылатын жерлерден қорқу сияқты факторларға алып бару мүмкін. Одан бөлек көріп отырған құрметті көрермендер және олардың нағашылары құрметті көрермендер, бұл жерде мынаны нәрсені ескерейік. Жасайтын барлық әрекеттеріміз нақты маманмен келісіліп, өйткені маман рекомендация берген кезде, рецепт берген кезде маман жауапкершілік алады. Ол белгілі бір білімге, дәрежеге, ғылыми зерттеулерге сүйенеді. Соның тек қана нұсқауымен ғана нақты шаралар қолдану керек. Бұрын қолданған нұсқаулар медицинаның дамымаған кезіндегі нұсқаулар болатын. Қазір медицина бар, маман бар, еш ондай өзімізді қинамай, рисковать етпей, баланы шошытпай, заманауи әдістер қолдану керек. Жақсы, Дина ханым, логопед ретінде мәдимен жұмыс жасай аламыз ба? Иә, әрине, бірақ енді мына жерде көп камералар. Иә. Теншер. Қандай жұмыс жасаймын? Мысалға мен алғашында Мадияға барсаңыз болады. Иә, бала уже қазір үйде отырған келіншек, әрбір ата-ана осы жаттығуды жасай алады ғой, иә? Баласымен. Ендеше Мәди, ал жаттығуға кірісеміз. Сәлем, ботақан. Ой, а мен сенімен дос болғым келеді. А сен меден қашып жатсың ба? Мысалға жаңадан маған келген оқушы бір алғашқы күн келеді ғой, болады көбінесе жылайды, 2-3 жастағы жатырқайды, енді бөтен тәте, сонда мен қалыпты жағдай, лифттен түседі, мен сразу қарсы аламын коридордан. Мысалға осы Алина ойыншың болсын, немесе қуыршақ театр дейді ғой, қолға не тап. Сәлем балақай, сәлем, сәлем, сәлем балақай, көңіл күйін қалын қалай, Дина логопедпен сабақ бастайықшы. Келе ғой, Мәдижан, кел, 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 жақтарады. Арнай әніңіз бар екен. Арнай әніңіз бар екен, бір көрімдерге қос көрсетсе. Өзім ән айтатын, бейбелейтін логопед болғандықтан осылай ән айтамыз. Қосайық па? Иә, болады. Иә, қоссақ болады ендеше. Қос жүрек. Музыканы. Мүмкін Мәди музыкаға реакция беретін шығар. Қайда, ата қайда, қайдасың? Міне ата осында. Білеп көтті. Әже қайда, әже қайда, қайдасың? Міне әже осында. Әке қайда, қайдасың? Міне әке осында. Ана қайда, ана қайда, қайдасың? Міне ана осында. Бала қайда, Мәди қайда, қайдасың? Міне Мәди осында. Жарайсы, ғанеке күлді, ұжы контакт бар деген сіз. Ассалау де. А, жарайды. Осылай ән арқылы бей арқылы. Бұл әннен өзің қандай пайдасы бар? Неге осы ән? Нен дамытады?
Бала түсінеді ме әнді? Егер байқасаңыз, я әрине түсінеді. Даже егер айтпасады, көрдіңіз ғой, уже глазной контакт болды, я көзіме қарады, биледі. Өйткені, сонымен қоса, мен егер байқасаңыз, былай саусақтармен айтамын. Ата қайда, ата қайда. Демек, бұл ұсақ моторика дейді ғой, я. Саусақтар тіл баланың сөйлеуі ол ұсақ моторикамен тікелей байланысты. Сондықтан да мына ойыншықтарым, бұл 5% ғана ойыншықтарына келген. Көбісі осылай сөйлеуге ұсақ моторика арқылы, дамытудың арқылы, ірі моторика ол аяқ, демек аяқ қолдың дамуы арқылы баланың тілі тезірек шығады. Запуск речи уже динамика тезірек болады. Өте жақсы. Көп рахмет. Ал құрметті көрермендер, бізде қазір шағын ғана жарнамамыз бар. Ескертіп өтейін, біз баламның тілі неге кеш шығады деген тақырыпты талқылап отырмыз. Жарнамадан кейін арнайы массажист маман келеді. Балаға қандай массаждар жасау арқылы тілінің уақытылы шығуына септігін тигізуге болады. Арнадан алыстамаңыз. Я, құрметті көрермен, біз сіздермен тікелей эфирдеміз. Эфирде айналайын бағдарламасы, жалпы бүгінгі тақырымыз өзекті тақырыптардың бірі болып саналады. Балам неге сөйлемейді? Осы тақырыпты әрі қарай жалғастырайық. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңыз болса, арнайы мамандар отыр, невропатолог, логопед және қатарымызға бала массажисті Нұргүл Әділетқызы келді. Қатарымызға қош келдіңіз, Нұргүл ханым. Я, жалпы балаға массажды неше айдан бастау қажет? Содан бастайық. Логопедиялық массаж. Я, логопедиялық массажды. Балаға жалпы диагнозы қойылғаннан кейін, 2 жастан жоғары қаратай, 3 жастан жоғары қаратай жасаса болады. Алғашқы сеанстары 5 минуттан басталады бала үйренгенше. Одан кейін 25 минутқа дейін. 2 жастан? Я, аха, басталады. Ал егер 1-1,5 жаста бағана айтты, шамамен бала 200 сөз сөйлеу керек дейді. Ал 200 сөз сөйлемей жатса, олда сигнал ма, проблема ма, массажистке бару керек па? Бірден массаж жасап кетпейді, ол кезде арнайы мамандардан, мінекі невропатолог, логопед массаждардан кейін ғана нұсқаумен массажға бару керек. Өзі бару керек. Мысалы бала сөйлемей қалды, бірден массажға бармайды. Сөз біледі, білмейді, қандай развитие дәрі керек. Острый волны бар ма, жоқ па? Арнайы мамандарға барады, содан кейін олар нұсқаулық береді, логопед, немесе невропатолог, одан кейін ғана бізге келеді массажға. Негізінде көбінесе маған келетін балалар 2 жастан өткен балалар, 2 жас, 3 жас аралығындағы балалар келіп жатады. Массажист ретінде айтыңызшы, қандай симптомдардан байқауға болады? Бала не істейді? Аяғын ұшынмен жүретін балаларды көрем. Қазіргі таңда гипертонус дейді ма? Шыңғыратын балаларды көрем. Бірақ сөйлемейді, нервный балаларды көрем. Сол кезде айтыңызшы, жалпы ол симптомдар деп саналады. Балаға жалпы массаж жасаған кезде бала жай күйі тыныш болу керек. Себебі массажда бұлшықеттер тырысып қалған кезде ол қабылданбайды. Өте жақсы болады, егер бала жай күйі жақсы болғанда, үй жағдайында жасауға көбінесе нұсқаулық беріп жатады. Бала тыныш болу керек. Жалпы жылаған кезінде жасамайды. Жаңағы сіз айтып жатқан аяқтың ұшымен жүру, бұл бұлшықеттердің гипертонусының салдарынан болады. Гипоксия, яғни анасында қант диабеті болуы мүмкін, немесе анемия деп жеңіл түрде қарайды біздің аналарымыз. Жай ғана анемия деген сияқты. Осының салдарынан аяқтың ұшымен жүру деп па? Аха, солай ғана қарау мүмкін, бірақ ол ары қаратай уже салдарлары өте күрделі болады. Жаңағы сіз айтып жатқан аяқтың ұшымен жүруі ары қаратай балада майтабандылыққа алып келуі мүмкін, немесе солай жүре бергеннен кейін сколиозға алып келуі мүмкін деген сияқты ауыр диагноздарға алып келуі мүмкін. Сондықтан жай қарамау керек. Енді логопед түсіндік, невропатологты түсіндік, сізге жібереді. Массаж жасаумен баланың тілінің шығуының арасында қандай байланыс бар? Логопедиялық массаждың маңызы. Не ол логопедиялық массаж? Логопедиялық массаж дегеніміз бұл баланың бұлшық еттерін босаңсытып тұрса, немесе қатып тұрса, осыны босандыру, яғни босаңсыту бұлшық еттердің серпімділігін арттыру. Қай жердегі бұлшық ет? Қазір көрсетеміз, балаға мысалы логопедиялық массаж қай жерлерге жасалады? Иық тұсынан басталып, мойын, бет тұсына, және де беттің барлық бөлімдеріне бірінші этап бол. Ал екінші этап, ол бізде ауыз қуысының ішкі бөлімі. Жалпы 2 этаппен жүреді бұл. Сыртқы бөлімі және ішкі бөлімі. Ауызына қолын салып массаж жасайды. Ақа, перчатканмен жасаймыз. Енді ең алғашқы бұны екі уақытта жасаған өте тиімді болады. Бала ең алғашқы ұйқысынан енді тұрып жатқан кезінде, немесе ұйықтап жатқан кезінде. Бұл кездері неге жасалады? Себебі бұлшық еттері босаңсып тұрады. Енді ғана бала ұйықтап тұратқан кезде жасағанда тиімдірек. Үйде отырған аналарға, мысалға, Индира ханым үйде отырған келіншек қой, үйде отырып жасай алады ма сол массажды?
логопедиялық массажды мен ең бірінші балаңызға мәдейміз келеді. Таңда жасағанда жатқызып қоямыз. Бізге не керек болады? Анасына көрсетіңізші, үйде қайталап жасап көрер. Ең алғашқы бізде перчатка жаңа ауыз қуысына былай кіреді ма деп сұрап жатырсыздар ғой. Бұған бізде арнайы стерилденген перчаткаларымыз. Тағып алыңыз да, Индира ханым өзіне жасап көріңіз, ол баласына жасасын. Қай жерлерін ұстау керек, құру керек. Жаңа айтып кетейін. Медициналық жағынан құрмет көрермендер, бізге дәл қазір массаж маманының қалай массаж жасау керектігін көрсетіп жатырмыз. Үй шарттарында бұны жасауға болады ма, Нұргүл ханым? Болады. Үй шарттарында жасауға болады, мұқият қараңыздар. Екі жастан деп отырық қой, негізі ОНМК дейді, инсульт алып жатады кішкентай балалар. Сол кезде ем алмай қалып жатқан балалар, соларға ертерек бастасақ реабилитацияны, ол кезде тиімдірек. Ол ранний реабилитация дейді ғой. Күтіп отпай екі жасты, одан бастай беріңіздер ерте. Ертерек жасауға болады? Иә, мысалға судорог жоқ балада, иә, оны мүмкін алды, бірақ мынау ембей жатыр. Олар арнайы мысалы ұшы болмаса да мамалар емізбей болады. Мен емізіңіздер деп. Нұргүл ханым, дайынсыз ба? Сосын логопедтер бар. Өзіңіз ұстап көрсетіңіз. Екі айдан, үш айдан жасайтын логопедтер бар. Так, былай отырып сіз жасай аласыз ба? Иә, өзіңізге қара берсін де. Иә, өзіңізге қарасын. Жеңіл желпі, иә. Бала деп ойланыңыз, қай жерде жасау керек, қалай жасау керек. Жасайсыз, оны қатты басу керек па қолмен? Тамағын жасаңыз, мойын бөлігіне, ең бірінші иық бөлігі мен мойын бөлігінің аралығына жай ғана сипалау әдісі арқылы сипалаймыз баланыкін. Бұл жатады бұл кезде бала. Жатады. Және де осы төрт саусағымызды қоямыз да, сол иық бөліміне дейін алып барамыз және керісінше алып барамыз. Сипау арқылы екінші бөлігінен дәл соны жасаймыз, екі жағынан бірдей етіп, одан кейін уже бетке көшеміз. Бет бөлігінен жоғарыға қарай сипаймыз. Жоғары қаратай сипаймыз. Және бет бөлімінің маңдай бөлігін сипаймыз. Және толықтай сипап бөліміз. Негізі үш бөлікке бөліп алған дұрыс болады. Жоғарғы бөлігі, және ортаңғы бөлігі, және төменгі бөлігі болып үш бөлікке бөлеміз. Осы бөліктер бойынша массаж жасалынады. Енді бұл тек қана сипау. Қандай массаж болса да, ең бірінші қыздырып алудан басталады. Осылай біз жаңағындай істеген кезде бетті қыздырып аламыз. Қыздырамыз, тек қана қыздыру. Иә, қыздыру. Енді барып біз бұлшықетке кіреміз. Бұлшықетке төрт саусағымызды ұстап, құлақ сағасынан басталады және ерін бөлігіне дейін. Ерін бөлігін алып барамыз. Ауыздың бұлшықетіне, шайнау бұлшықеттері барлығы жатады. Осы жерде мимикалық бұлшықеттеріміз барлығын алып барамыз және қайтадан керісінше қайтамыз. Бұны 10 реттен жасауыңызға болады. 5 минут бұлшықеттер. 5 минут сағатты кейін міне ауыздың бұлшықеттеріне, сыртқы бұлшықетіне былайынан кіреміз. Сыртқы бұлшықеті. Осын әрбір нүктелеріне басып жасаймыз массажды. Бірінші нүктесі бізде қастың жоғарғы бөлімі, бірінші нүкте. Екінші нүктеміз міне көздің жанындағы нүкте. Үшіншісі гаймыр нүктесі. Қатты баспаймыз, жай ғана басамыз. Бұл сигналдарды, жаңа нүктелерді оятады, мидың нейрондарын ұқсартады. Дәл осылай жасайсыз, мұрнына қоясыз, және мұрынның төменгі бөлігі, және иек бөлігіне, астан бөлігіне осылай ұстаймыз. Ұстайсыз. Одан кейін таратасыз осыларды. Ұстаймыз да, және жан жағына қарай таратамыз. Қандай сезімде болады? Екінші. Үшінші бөлігі кішкене ыңғайсыз болып тұр балаңыз. Так, үшінші міне. Ал жалпы балаға келсеңіз, процедура неше уақыт өтеді? 5 минуттан 25 минутқа дейінгі аралықта. 20 минутқа дейін болады. Жақсы. Осы ретте хабарласқан тағы да бізде бір көрермен бар екен, тыңдайық. Алло, саламатсыз. Иә, біздің тікелей эфирдің уақыты шектеулі. Сіз қысқа нұсқа сұрағыңызды қойсаңыз. Тыңдап отырмыз. Саламатсыздар ма? Менің балам 3 ай. Жаңа айтып отыр ғой, гаджет сондай бермеу керек, ешқандай телефон деп. Менің балама телефон бермей қойыпты, көргенмін. Мүлдем сөйлемейді да, наоборот қайтасы телефон қарап, өтіп қарап жүрген кезде судағы сөздерді қайталап айтады. Невропатологқа көрсеткен, логопедке апарыңыз, былай барсы жақсы деп айтқанда. А бірақ жаңа логопедке бердім, өзім балабақшада логопедке. Ешқандай результат жоқ. Не дейсіздер? Құрметті ата-ана, жаңа бала бақшаға барды. Ол жерде индивидуально жеке баламен жұмыс жасады ма логопед, әлде топтық жұмыс болды ма? Ол да байланысты. Ол өте байланысты. Айта беріңіз. Яғни, жеке жұмыс жасады ма? Иә, жеке индивидуалды түрде баламен, мысалы мен өзім күнделікті 45 минуттан әр баламен күніне 10-12 баламен жұмыс жасаймын. Ол тек қана маған келмейді, иә, мысалы
егер тілі дұрыс шықпаса, ол неврологқа да барады, дефектологқа, кейгізде психологқа да, мысалға, невролог жібереді. Сонсын, міндетті түрде ЛФК, демек, дене шынықтыру болу керек. Қозғалыспен бірге әрекет болу керек. Сонда ғана бассейнге барса тіпті жақсы. Мен үнемі сөйтіп айтам, қозғалыста болу, тек қана баламен отырып, үйде сөйлеу ғана емес, әрекет болу керек, денені шынықтыру керек. Сонда ғана осындай комплексті түрде жұмыс жасасаңыз, құрметті ата-ана, міндетті түрде динамика болады, жақсы нәтижеге жетесіз. Сіз не айтасыз бұл кісіге? Гаджет болса балам сөйлейді, гаджет болмаса балам сөйлемейді деп тұр. Енді балабақшада тәрбиешісі не жасайды ма екен? Бұл жерде тікелей эфир болған соң енді көп нәрсені сұрай алмай отырмын мен. Қалай мысалы жүктілігі өтті, анамыз дейді ғой, соның бәрі мен. Негізі қазір не істеу керек? Практикалық ең оңай бәрі істей алатын. Мысалы біз жақтан жақсы деп тұр ғой неврологиялық жағынан. Ары қарай педагогикалық жағынан жұмыс жасайды. АФК мысалға бала көзге қарамайтын болса, мысалы мәди отыра алмайды, отырғыза алмай отырық, мәди жүгіріп жүрміз эфирді. АФК дейді, адаптированный физкультура дейді. Ол ЛФК-да да жүгіріп жүреді бала. АФК-да ол арнайы мамандар оқытылған. И олар көзге қарау тікелей, бізді тыңдау соны үйретеміз ғой. Негізі баланы. Ол бізде кішкене. Көп рахмет. Ана ретінде бір нәрсені түсініп отырмын. Ең бастысы жүктілік болмас бұрын, бала көтермес бұрын. Ең бастысы құрметті аналар, қыз келіншектер дайындық қажет. Өте қатты дайындық қажет. Содан кейін барып балаға. Нұргүл ханым, сіз аналар деп жатсыз. Жалпы құрметті көрермендер, жүктілік бұл ерлі зайыптылардың екеуінің ортақ жауапкершілігі. Осы тұрғыдан әйелдің жүктілікті оңай жеткізу барынша ер азаматтың соған сәйкес психологиялық тұрғыдан және физикалық тұрғыдан жағдай жасау көмектесуіне тікелей байланысты. Дені сау анадан дені сау бала туады, сол үшін әрқай балаларымызды ұрпағы үшін бір бірімізге көңіл бөлу, осы кезекте қолдау көрсету өте маңызды болады. Бала мектепке дұрыс, анық және түсінікті сөйлеп бару керек. Себебі құрдастары тілінің кемістігін бетіне басып, мазақтауы әбден мүмкін. Мұғалімдер дұрыстап айтшы, мен сені түсінбеймін деген сияқты сөздер айтып қалады. Оның бәрі балаға ауыр тиеді. Комплекс содан басталады. Иә, бүгін бірқатар кеңестер берілді, құрметті көрермен. Бір түйгенім, баланың тілі тез шығуы үшін үлкендер әр қимылын ойын дауыстап айтып, түсіндіріп отыру керек. Біздің балаларға үлкендердің әңгімелесуі, тілдесуі жетіспейді. Сондықтан балаңызбен жақын болыңыздар, жиі сөйлесіңіз. Оларды үлкен кіші деп бөлмейік. Ендеше, құрметті көрермен, аман сау болайық. Ертең тікелей эфирде жүздескенше, әлемнің жарығын сезіңіздер.